Мобильді телефонды өзін құрастыр, блокты өнім танымал болды. Қолды сермесеңіз жеткілікті, ымышара интерфейсі келмеске кетті. Сарапшылар ең қауіпті операциондық жүйені анықтады. Бұл туралы бағдарлама соңында. Бәріңе сәлем! Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Бағдарламаны үйде отырып ақ телефон жинауға болатыны туралы ақпардан бастайық. Мобильді құрылғыны жинап алуды қалайтындардың арманы орындалды. Мәселен, Google компаниясы Project Ara туралы барлық мәліметті жайып саламыз дейді. Аталған жоба модульден тұратын телефон өндірісіне арналған. Интернет алпауыт ақшта онлайн конференция өткіземіз деп бекініп отыр. Шара мобильді индустрияның дамуына жаңа серпін береді. Белгілі болғандай, мұнда жобаның альфа үлгісі МДК-ға да көңіл бөлінеді. Бұл құрастырушыларға арналған қосалқы бөлшектер жиынтығы. Оның көмегімен ауыстырылатын модульдерді жасауға болады. Project Ara туралы бізде біраз ақпарат тараттық. Қызықты жобаны Motorola Mobility 2013 жылдың қазан айында таныстырған еді. Сол кезде компания Google-дің құрамында болатын. Алайда көп ұзамай фирма сатылып, іздеу жүйесі Ara жобасымен біраз активті алып қалған еді. Блокты телефон конструктор негізінде жиналады. Сондықтан пайдаланушы қандай бөлшекті қолданамын десе, өз еркі. Аппарат екі бөліктен тұрады. Соның бірі эндоқаңқа деп аталады. Яғни негізгі бөлшек осы. Және модульдер жиынтығы. Телефонның қаңқасын алдымен процессор, пернетақта, жедел жады, флеш жинақтауыш пен қосалқы аккумулятор бекітіледі. Құрастырушылар бұл тәсіл ыңғайлы дейді. Өйткені кез келген бөлшек істен шықса, оны оңай ауыстыруға болады. Google 15 сәуір күні Калифорния штатында орналасқан компьютер тарихы музейінде аталған саладағы жетістігімен бөліседі. Ал конференцияға онлайн қатысушылар сұрақ қойып, мәселені талқылауда белсенді болғаны жөн. Шараға қатысу үшін Калифорнияға барсаңыз, тек қана кіруге $100 төлеуге тура келеді. Студенттер үшін кіру ақысы $25. Заманауи смартфондардың басым бөлігін ым-ишара арқылы басқаруға болады. Алайда функцияның іске қосу үшін камераға жет. Бұл ретте телефон батареяның қуаты көпке жетпейтінін айтқан жөн. Екіншіден, мобильді құрылғымен визуалды байланыс орнату керек. Осы ретте технологияның артықшылығы керісінше кемшілікке айналып шыға келеді. Алайда Вашингтон университетінің зерттеушілері телефонда камерасыз басқарып, оны іске қосу тәсілін ойлап тапты. Ол си деп аталатын жаңа жүйе электромагнитті толқын негізінде жұмыс істейді. Яғни иесінен пайда болған тербелісті сезіліп осылайша бұйрықты қабылдайды. Сөйтсек түрлі қимыл қозғалыс түрлі пішіндегі толқын шығарады екен. Сондықтан әр түрлі тербелістің өзіне жүйе түрліше әсер етеді. Осыған сәйкес ол си ым-ишараны анықтап, ал телефон оны саралаған соң иесі не меңзегенін бірден түсінеді. Жаңалықтың артықшылығы ретінде батарейдің қуатын үнемдеуге жол ашылатынын атап өткен жөн. Және жаңа жүйе 60 сантиметр қашықтықта байланыс орнатады. Android операциондық жүйесі орнатылған мобильді телефонды көптеп кездестіруге болады. Әлемдегі 70% смартфон аталған жүйе негізінде жұмыс істейді екен. Ал қаскүнемдер жүйенің танымалдылығын пайдаға жаратып, табыс табатынын білеміз. Бұл жолы да солай болды. Android операциондық жүйесіне арнап індет жұқтырушы бағдарламаларды ойлап тапқан қаскүнемдер пайдаға кенелуді көздеген. Ақпан айының қорытындысын шығарған құрастырушылардың мәліметіне сенсек, аталған мобильді платформа үшін 10 миллион індет жұқтырушы бағдарлама жасалып, Google Play қосымшасы арқылы таралған. Осы ретте компания қателік жасағанын байқаймыз. Өйткені бағдарлама құрастырушыларды олар тексерместен өнімді интернет дүкенге орналастыруға рұқсат берген. Тіпті Android ашық жүйе екенін білеміз. Google компаниясындағылар да жағдайға алаңдаулы. Android-тің бас құрастырушысы Сундар Пичайдың айтуынша, өзі де осы жүйеге негізделген вирус жасап шығарар еді. Өйткені операциондық жүйе кең таралған екен. Бүгінде барлық вирустың 90% Android-қа арналған, ал аталған жүйе пайдаланушыларға еркіндікті сезіну үшін жасалды. Бірақ Android-тің бәсекелесі iOS-тың жағдайы жақсы екенін көреміз. Мәселен, осы операциондық жүйе қаскүнемдер тарапынан шабуылға ұшырамайды. Оның да әлемдегі үлесі 17% құрайды екен. Ал сарапшылардың айтуынша, Apple жүйесін қолданушылар қалталы азаматтар болып табылады. Сондықтан қаскүнемдерді осы жағдай қызықтыру керек емес пе? Әзірге осы, Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай-ақ, әрбір шығарылым 24kz сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағайын.
Thank you.